Қырғыз елі кедендік және еуразиялық экономикалық одаққа мүше болудан не ұтпақ? Ел экономикасы қандай мүмкіндіктерге қол жеткізеді? Осы және өзге де сауалдарға Қырғыз Республикасының президенті Алмазбек Атамбаевтың өзі жауап береді. Айта кетейік, көрші елдің басшысы таяу күндері Қазақстанға ресми сапармен келеді. Осы ретте ол отандық бір топ журналистерге арнайы сұхбат беріп, қос елдің саяси экономикалық байланысы туралы әңгіме өрбітеді. Бұл сұхбатты арнамыздан бүгін кешкі сағат 8:30-да көре аласыздар. Біздің шындығында қарым қатынашымыз 22 жыл емес, 22 қылымдыр, мендеген жылдардыр. Біз біреліміз, ұшы білестер, қазақтың бір ақының татына қай сөзі бар. Қырғыстың тоғысы сол кетсе, қазақтың даласы бол кететті, біз біреліміз. Мұна қандай бір жамандық болғанды дайыма, бір туғанда өз бір-бірімізге қиын мезгілде жардан беріп. Ошондуктан мен ойлоп турам, ушу жоготпош керек да. Біз бір туғанбыз.